қордай ауданы масаншы ауылында оқиғаға байланысты жамбыл облысы полиция департаментінің тергеу басқармасы қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 293-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеуді бастады қақтығысты бастаушылар мен қатысушылар анықталуда жамбыл облысының полиция департаменті азаматтардан тек ресми ақпаратқа сенуді және қауесеттер жалған хабарламаларды таратпауды сұрайды жалған ақпаратты оның ішінде әлеуметтік желілер мен мессенджерлер арқылы таратқаны үшін қылмыстық жауапкершілік қарастырылғанын ескертеміз деп хабарлайды облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі